Армысыздар, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге жаңыңа жарты сағат подкасты. Сіздермен тағы да қауышқанымызға өте қуаныштымыз. Бүгін бізде қонақта белгілі журналист, халықтың сүйікті қызы, шетелдегі қазақ балалары және басқа да ауқымды жобалардың авторы, психолог, продюсер Байсеміз Жанар Қожақанқызы. Қош келдіңіз, Жанар ханым. Біздің шақыртуымызды қабыл алғаныңызға көп рахмет. Бүгінгі подкастта сізбен бірге мен Қуаныш Альфия және біздің жетекшіміз Майгүл Ильясқызы болады. Жалпы қазір сізді көпшілік кәсіби журналист және подкастер ретінде таниды. Осы кезде мен сұрақ қойғым келіп отыр. Сіз үшін кәсіби журналист және подкастердің айырмашылығы неде? Көп рахмет шақырғандарыңызға. Мен де бір кезде студент болдым. Маған да бір кезде қолдау қажет болды. Сондықтан осы сіздердің шақыртуларыңызды қабыл алдым. Студенттерге бір қолдау көрсетейін деп, каналдарыңыз дамысын, адамдарға пайдалы канал болсын. Жетекші апайларыңыз да келіп отыр екен, өте қуаныштымын. Енді подкастер мен журналистің айырмашылығы деген мүмкін журналистің академиялық білімі бар, ол журналистика факультетін бітірген, ал подкаст жүргізушілерінің барлығы бірдей журналист емес. Сол жағынан шығар бәлкім. Қазір енді подкаст көбейіп кетті ғой, бұл енді сондай бір сәнді сөзге айналғаннан кейін бәріміз подкаст деп айтамыз, негізінде сұхбат қой өзі, қазақ баяғыдан келе жатқан. Подкасттар өте көп, олардың барлығының жүргізушісі журналист емес. Атап өткенімдегідей, журналистің өзінің басқаша бір ерекшелік болады, енді оны өздеріңіз де түсінесіздер. Журналист адам жауап берген кезде сол жауабына сәйкес қайтадан сұрақ қояды. Ал кейбір, мысалы, журналистика табиғатында жоқ адамдар, ол жазылған өзінің ғана сұрақтарын, жоспарланған сұрақтарды ғана қою мүмкін. Сосын қазіргі подкасттарда мен енді өзімнің ішім ашитыны бұл тіл тазалығы, тіл мәселесі, подкасттың барлығы сондай шала қазақша болып кеткен. Не қазақша емес, не орысша емес. Сондықтан менің ойымша кәсіби журналистер ол бәрібір ерекшеленеді. Қазір енді әлеуметтік желінің дамуына байланысты барлығы бірдей ақпарат таратушы болып кетті. Бұрын журналист қана ақпарат тарататын еді. Қазір енді олай бөліп жармайды. Кімнің кім екенін де білмейтін заман болып бара жатыр. Дегенмен де журналистер кез келген ол сұхбат болсын, подкаст болсын, басқа болсын, оған үлкен жауапкершілікпен қарайды. Журналистік этика деген болады деген сияқты. Сол бұлай сол жағынан шығар бәлкім мүмкін айырмашылығы. Жақсы. Жаңа өзіңіз айтып өткендей, осы журналистика саласында біраз уақыт жұмыс істеп келе жатырмын деп айттыңыз. Осы жылдар ішінде мамандықтан қателестім ау деген кездеріңіз болды ма? Еш уақытта ондай болған жоқ. Мамандықтан қателескен жоқпын. Журналистиканы жақсы көрем. Журналистика менің өмірім. Журналистика менің ауам. Сонымен тыныс алам. Бір кезде болды журналистикадан кеткен кез, телевизия саласынан. Сол кезде телевизияға махаббатым өшті деп айталам. Сондай бір өшкен сәт болды. Кеткім келген сәт болды, өйткені сен қарапайым журналист болып жүрген кезде көп нәрсенің байыбына бара бермейсің, білмейсің. Басшылық қызметке көтерілгенде түрлі дүниелерді біле бастайсың деген сияқты. Цензура мәселесі. Сол кезде өзімнің бір махаббатым өшті, беретінім жоқ сияқты болды. Сол кезде мен телевизия саласынан кеттім. Осыдан 7 жылдай болып қалды деймін. Соңғы жұмыс орным, ресми жұмыс орным Қазақстан телерадио корпорациясының Атырау облыстық филиалы бар. Сол жерде директордың орынбасары, бас редактор болып қызмет атқардым. 3 жыл атқардым сол жақта. Сонымен сол жақтан жұмыстан кеттім. Содан бері телевизияда ешқандай штатта емеспін. Содан бері жұмыс істемеймін. Бірақ ол журналистикадан кетті деген сөз емес. Мен әлеуметтік желі арқылы, Инстаграм арқылы өзімнің оқырмандарыма, аудиторияма әр кезде танымдық жағынан болсын, ағартушылық жағынан болсын ақпарат беріп отырдым деп ойлаймын. Қазіргі таңда Инстаграмда 500 мыңдай оқырманыңыз бар, 500 мыңнан асты. Бұған дейін бұл екінші парақшам, мен бірінші ашқан парақшамда 700 мыңнан асып, қазір сол бар болса миллионнан асатын еді, бірақ оны жаңағы түрлі қитұрқы дүниелермен менен алып алды да, сонымен қайтадан оны қалпына келтіре алмадым. Бұл енді мен екінші парақшам. Сол журналистикадан кеткен соң мен сол Инстаграмға келіп қонақтадым ғой. Мен ешқандай психологтың көмегінсіз жанымды емдеп алдым.
деген бір жақсы бір сұхбатыңызды тыңдаған едім. Соған қарағанда біз психологиядан алыс емессіз. Бізде журналистика факультетінде психологияны да біз оқыдық, бірақ ол кезде психология саласы мүлдем дамымаған, сондай кенжелеп қалған еді. Психологияға қатысты қазақша әдебиеттер де жоқ болатын. Сол кезде оқыдық. Енді жалпы журналист ол өзі психолог та болу керек. Өйткені келген адамның жан дүниесін ашу үшін сен тақ етіп сұрақ қойғанда ол ашылмауы мүмкін. Сол үшін сен оның бір пернелерін дөп басып ашуға да сенің психологиялық да білімің қажетті. Бірақ мен ойлаймын, адамға бір табиғаттан сол берілетін сияқты. Мен жалпы психологияны академиялық бағытта оқымастан бұрын-ақ бойымда сондай болды. Адамдардан сұхбат алғанда қалай да болса мен оның ішкі жан дүниесін ашуға тырысамын. Енді барлығын аша аламын деп бүйтіп өзіме көп алмай қояйын, бірақ соның ішкі жан дүниесін, жүрегінің түкпірінде жатқан дүниелерді ашып, сондай бір менің қазіргі подкасттарым сондай келген қонақтарым айтады, терапия сияқты өтеді деп. Енді сол кезде өмірде түрлі жағдайлар болады ғой. Сол кезде менің құрбым, ол да журналист, бірге жұмыс істегенбіз, Айнұр Асанберді маған айтатын, Жанар психологқа бар деп, психологқа жазыл деп. Ол кезде қазіргідей психологтар жоқ, қазіргідей әр жерден былай істе деген әңгіме жоқ. Ол кезде Инстаграм да жоқ, әлеуметтік желі де дамымаған сондай. Мен сол ешқандай психологқа барған жоқпын, ешқандай кеңес алған жоқпын. Өзімнің өмірімде болған дүниелерге қатысты сон сабақ алдым десем болады. Бір кезде сол Атырауда жүргенде, Атырау менің шынымен рухани әлемімді ашқан сәт, сол ашқан мекен, қасиетті киелі мекен деп санаймын. Жақсы көрем Атырауды. Ол бірде болмаса бірде болатын еді. Сол кезге сәйкес келді деп ойлаймын. Сол кезде менде мынандай жағдай болды. Алиса в стране чудес, Алиса ғажайыптар әлемінде деген, білесіздер ғой, кино, шығарма. Сода Алисада бір мынандай сөз бар, шілтерге байланысты. Негізі шілтердің қай жерінен басталып, қай жағына кеткенін білмейсің ғой. Сенің өміріңде солайда, қай жерде сен қалай кет қаласың, қалай боласың, түсінбейсің да, неге бұлай болып жатыр өмірімде, неге бұндай қиындықтар болып жатыр, неге мына жерде мен бұлай істеп қалдым, неге бүйтіп қалдым деген сияқты көп сұрақтар мазалайды сені. Сонда сол Алиса айтады, күндердің бір күнінде шілтер сияқты сенің өмірің сондай бір тоқылады да. Мен кішкене жеткізе алмай тұрмын, бұны бұрын жақсылап айтушы едім негізі. Сен ненің не үшін болғанын, қай кезде қандай шешім қабылдадың, ол неге әсер еткенін, қай кезде өміріңдегі оқиғалар сені қай жақтан шығарып, қай жаққа келгенін түсіне қаласың да, барлығы ап-айқын шілтер сияқты көз алдыңа келе қалады. Менде сондай болды да, бір көзім ашылды. Абайдың тілімен айтсақ, жүректің көзі ашылса, хақтықтың түсер сәулесі деген сөзді мен сол кезде түсіндім. Университетте сол руханият деген пән болған, содан сабақ берген кезде осыны айтқанда мен оны түсінбегем. Оны тек қана біз тілмен ғана айтамыз. Соны жүрекпен түсіндім. Сол кезде өмірімде болған жағдайлар не үшін болды, ол мен қайда келді, енді қайда бағытталам деген сияқты сондай менде бір анализ болды. Сөйтіп өзім түсіне бастадым, сол өзімнің жанымды сөйтіп емдедім. Сөйтіп енді одан кейін психологиядан академиялық білім алу қажеттігі туындады деген сияқты. Бастап өткен қиындығын бір ғұламаларға келіп айтса, үйіңе барда үнсіздікте тыныш отырып өзіңнің ішкі жан дүниеңмен өзіңмен сырлас деп. Атырауда мен үнсіздікте болдым. Туған туыстарым жоқ, ешкім жоқ жанымда. Сол өзіммен өзім сондай рухани әлемге бет бұрдым. Сол өзімнің ішімді тыңдап, өзімнің ішкі даусымды тыңдап деген сияқты. Сол кезде мойынсыну, қабылдау деген дүниелер, соны түсіндім, соны өзімнің басымнан өткердім. Жалпы көп нәрселерді сол жақта түсіндім. Үнсіздікпен негізі көп адам дос бола алмайды. Жалпы. Оның өзіне де үлкен күш керек, ерік-жігер керек. Үнсіздікпен дос болу үшін. Сіз сол үнсіздігіңізбен дос бола жүріп, өзіңіздің ішкі әлеміңізді аша алдыңыз ғой. Оған да қосымша өзіңіз көптеген білім алдыңыз. Санжар Керімбайдың болған сұхбатын тыңдадым, логотерапия бағытында да білім алып жатқан сияқтысыз, алдыңыз. Бұның барлығы сол өзіңіздің ішкі әлеуетіңізді ашуға үлкен мүмкіндік болған шығар. Әрине. Басында ойлайсың ғой, бір кітапты оқисың да, сол кітаптан алған дүниең, білімің, вау, күшті, енді осылай өмір сүрем, қандай керемет, барлығы жеп-жеңіл екен ғой деп біраз қанаттанып жүресің да, біраз уақыттан кейін ол тағы да таусылып қалады да.
қайтадан өмірдегі сәтсіздіктер, проблемалар, түрлі дүниелер болады. Мысалы бір енді кішкене балаң санамен ойлайсың да, былай істесем барлығы дұрыс болады екен, өмірім соңына дейін енді қателік жасамайын, бәрі күшті болады, менде барлығы керемет болады деген бір бағытта тұрасың да, сондай бір аймақта тұрасың. Одан кейін барып түсіне бастайсың, сен өлгенше қиындықтар бітпейтінін, сәтсіздіктер тоқтамайтынын, түрлі дүниелер болатын, бірақ соған қарамастан сен өзіңді жоғалтпайсың, сен саған келген қиындықтың барлығы сені өлтіру үшін емес, сені өсіру үшін келетін түсінесің деген сияқты солай кете береді да. Негізі мына өмірдегі қорқыныштарымыз ғой біздің келетін сырттан, ол бізді негізі шынымен де өшіріп тастамайды, ол дамытады, егер біз оны жақсылап түсіне алсақ. Жаңа өзіңіз айтып жатсыз ғой, журналистикадан кетіп, қазіргі таңда жаңағыдай әлеуметтік желіде белсенділік танытып жатырмын деген сияқты. Халыққа сондай пайдалы дүниені беруге тырысып жатырмын деген сияқты. Осы тұста сіз өте көп адамдардан сұхбат алып жүрсіз, подкасттарыңызды көріп жатырмыз. Сол подкастта өзіңізге өте үлкен ой салған және сізге сондай бір таңқаларлық бір әсер сыйлаған адамдар болды ма? Әрине, журналистикадан кеткен жоқпын мен. Мен жұмыстан сол кезде кеттім, штаттан шықтым жұмыстан. Ал бірақ журналистикадан еш уақытта кеткен жоқпын деп ойлаймын. Енді осы біраз уақыт араға уақыт салып, мен шетелде қазақ балалар жобасын мен қайта оралдым. Одан кейін осы подкаст шықты. Маған келетін қонақтардың ішінде қарапайым адамда, жаңағыдай лауазымы бар адамда барлығы келеді, мен ешкімді бөліп жармаймын, өзіме эмпатия туғызатын және айтатын сөзі бар адамға бір ой салатын адамдарды шақырам. Соның ішінде 12 мүшесі сау емес кемтар адамдарды да мен көп шақырам. Сол жерде Айғаным Боташ деген мен кейіпкерім болды. Өздеріңіз көрсеңіздер. Сол Айғаным Боташтың өмірінде қандай қиындық болды, өліп тірілген әйел, соған қарамастан ол 12 мүшесі сау болмаса да 12 мүшесі сау адамдардан асып түсіп өмірін жалғастырып, кітап жазып, кәдімгідей толыққанды өмір сүріп жатыр. Сол Айғаным Боташтың өмірі бәрімізге үлгі болады деп ойлаймын. Одан кейін балық жеген қыз деген тақырып болды, ол қызда мысалы сап-сау адам, сөйтіп бірақ сәтте қандай қиындыққа тап болды, соған қарамастан ол да тіршілігін жалғастырып жатыр. Бұны мен логотерапия бағытында айтсақ, еш нәрсеге қарамастан өмірге де деген бағытты алам. Өйткені сол подкастты, сұхбатты басқа адамдар тыңдап отырған кезде мен 12 мүшесі сау, бірақ өмірден баз кешіп кеткен адамдар көп қой. Материалдық жағдайға байланысты, анаған жетпейді, мынаған жетпейді деп, сол кезде менікі не жатыс, мен не үшін жатырмын, мен неге әрекет етпеймін деген сондай ой салғым келеді да. Сондай тіпті сол ойды салып та жатырмыз деп ойлаймын, өйткені өте көп комментарий жазылады. Мен өзімнің қазіргі осы жаңағы мұң-мұқтажымды айтып жүргеніме ұялып кеттім. Бүгіннен бастап мен енді өмірге өкпелемей, ары қарай өмірімді ерекше етем деген сияқты адамдар өте көп. Сол кемтар адамдардың өмірі бізге үлгі. Қайсысын айтсам екен, әр келген кейіпкерімнің бір сөздері болады. Мысалы мен бір сұрақтар қоямын, кешірілмейтін күнә деген не сіз үшін? Әр адамның сондай өзінің ішіндегі бір дүниені шығарғым келеді. Біреу айтады сатқындық дейді, біреу айтады жемқорлық дейді деген сияқты түрлі. Мысалы осы жақында ғана сұхбат болды Гүлнұр Мамасариповамен, танымал кинопродюсер. Сол кісі айтты, өзіңнің ішіндегі құпияларға байланысты, ешқашан ашылмайтын. Соған қатысты айтты, кейде өзіңнен де құпия ұстайтын құпиялар болады деді. Деген сияқты сондай әрбір сөз афоризм болып кетеді. Мысалы Дариға Бадықованың бір сөзі ұнады, ешқашан ешкіммен бәсекелеспейтіні. Солай, ешқашан ешкіммен бәсекелеспейді және ештеңе күтпейтіні. Сондай әрбір кейіпкерімнің айтатын дүниелері, ойлары көп, күшті ойлар бар. Мысалы әртүрлі көзқараста, әртүрлі пікірде сол кісілердің өздерінің субъективті пікірі болса да, соны халыққа паш еткім келеді. Халықты адамдар басқаша ойлап көрсе екен деймін, сыни ойлау жүйесі қалыптасса екен деймін деген сияқты кете береді. Солардың сөзінен өзіңіз де өміріме сабақ аламын дейсіз ғой? Әрине, көп нәрселерді үйренесің. Менің подкастым, менің сұхбаттарым негізі танымдық бағытта, рухани, ағартушылық, танымдық, мотивациялық бағытта. Сол сұхбатты көрген адам
көрген адамның уақыты текке өткен жоқ. Сол сұхбаттың ішінен өзінің өміріне қажетті бір сабақ алады, өзінің өміріне қажетті бір сөзді естиді. Сол жерден бір сөзді естіп ол оянады, не болмаса кәдімгідей селк ете түседі, денесі шымырлайды деген сияқты, көзіне жас алады, қатайып кетсе жүрегі жұмсарады, сондай бағытта болады да. Кейіпкерлерді қалай таңдайсыз? Кейіпкерлерді таңдағанда өзіме ұнайтын кейіпкерлерді шақырамын. Өзіме ұнайтын болғанда жақсы сөйлей алатын, ойын жеткізе алатын, қоғамда өзгеше ой айтып жүрген, айналадағы дүниелерге бейжай қарамайтын, өзінің саласында мықты, өзінің саласында кәсіби маман, осы адамның сөзін басқа адам есту керек деген сияқты. Сондай жағына қарап таңдаймын. Және қазақша таза сөйлейтін. Қазақша таза сөйлемей жатса, айтам, ескертем, сұхбат басталған кезде айтам, кешіріңіз, ешқандай орысша паразит сөздерді қоспайық, таза қазақша өткізейік деп. Соған рахмет, мен келген қонақтарым кәдімгідей тырысады, иә, қоспауға, сосын қосып жіберсе кешірім сұрайды деген сияқты. Сол арқылы да қоғамға ой тастап жатырмыз деп ойлаймын. Жаңа сөз басында өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, сол жұмыстан кеткеннен кейін шетелдегі қазақ балалар жобасын бастадым деп. Жалпы осы жобадағы негізгі мәселе, біз енді Қыздар университетінің студенттері болғандықтан біз үшін өте өзекті мәселе болып есептеледі. Осы кезде сіздің есіңізде сондай бір қалған оқиғалар немесе кейіпкер бар ма? Және бұл жерде сіз мысалы балаларын тастап кеткен ата-аналармен де кездескен боласыз. Анамен былайша айтқан кезде кездесіңіз. Сол кезде сол ананы іштей бір қорғап алған немесе керісінше оны бір кінәлап, өзіңіз енді былайша айтқанда жобамен айналысып жатқан кезде өзіңіздің бойыңыздан өткізесіз ғой. Сондай сәттермен кездестіңіз ба? Сондай сәттер болды ма? Иә, әрине. Біріншіде мен жұмыстан кеткеннен кейін емес, жалпы мен телевидениеда жүргенде бұл жоба 2009 жылы бастадым. 2009, сосын 2013, 2009, 2010, 2013 Қазақстан ұлттық арнасында шықты. Одан кейін барып араға 10 жыл салып, Президент телерадио кешеніне қарасты Жібек жолы телеарнасынан көрсетілді. 10 жыл салып, сол жобаға қайта оралдым. Бұл жоба сонымен 6 маусым ба, 7 маусым ба болды. Мен мына бала менің есімде қалды деп біреуін ғана бөліп жарғым келмейді. Барлығы менің есімде, барлығы менің жүрегімде. Осы 2009-дан бастап, олардың кішкентай кезінен бастап. Аналарға келетін болсақ, еш уақытта мен аналарды кінәлаған емеспін. Мүмкін жас кезімде сондай бір стендаптар жасаған шығармын, осылай біздің қыздарымыз өстіп балаларын тастап кетіп жатыр, осының салдарынан осылай болып жатыр деп. Бірақ уақыт өте келе өзімнің тәжірибеме сәйкес, жалпы көрген білгеніме сәйкес, мен еш уақытта ол қыздарды, қазіргі үлкен әйелдер, ол 40-дан асқан болсын, 50-ге келген болсын, еш уақытта кінәлаған емеспін. Өйткені ол кезде оның, сол қыздың баласын тастауға мәжбүр болған, баласын қалдыруға мәжбүр болған қыздың өмірін біз сүріп көрген жоқпыз. Ол кезде қандай жағдай болды, қалай болды. Бұл бұрын әлеуметтік желі жоқ болған кезде кеңінен таралған жоқ қой енді. Одан кейін маған өте көп аналар жазды, мысалы балаларын іздеп, қаншама анаға баласын тауып бердік, әкелер жазды тіпті. Олардың ешқайсысын мен Инстаграмға шығарған жоқпын, олардың суреті де бар менде болды, айтқан оқиғалары да барлығы, бірақ ол олай шығаруға болмайды. Егер мен солай шығаратын болсам, әрине менің қаралымым көбейеді, көрсетілімі жоғарылайды деген сияқты, қазіргі заман тілімен айтсақ, хайп, көп оқырман жинауға болады, бірақ мен ол жерде адамшылықтан үйтіп аса алмадым. Ол кісілердің оқиғасын өзім білем, бірақ оны еш жерге жарияламаймын. Түрлі жағдайлар болған. Біз оны көз алдымызға да елестете алмаймыз. Ол кезде Қазақстанның тұрмыстық ахуалы да, материалдық жағдай да, жалпы әлеуметтік жағдай барлығы төмен болған кез. Қазір енді көш ілгеріміз ғой, қанша дегенмен. Ол кезде өте көп қиындықтар болған. Әрқайсысында әртүрлі ситуация, әртүрлі жағдай. Бірақ баламды тастаймын деп, тастағысы кеп, сондай бір безбүйректіктен, сондай бір қаныпезерліктен тастаған ешкім жоқ. Жағдай солай болды. Солай болу керек болды. Ол кісілермен жеке де сөйлестім, жаным ашыған кездер болды. Сосын барып жаңағы шетелдіктер асырап алған балалармен кездестіру, сөйлестіру, сол кезде өте қиын, түсіндіру, айту. Соның ішінде енді оқиғалары өте көп. Бір оқиғаны айтайын.
2010 жылы түсірген, Бельгияға барып, сол кезде Сарита деген қызды түсіргем. Өзі қап-қара, әп-әдемі қыз, қазақтың қара қызы, көзі бақырайған, өзі сөйлемейді камерада, мүлдем сөйлемейді. Сосын 2013-те ол қызды тағы да тауып алдым. Ол кезде есейген, біраз есейіп қалған, онда да камераға сөйлемейді өзі, сондай да, өзі ұялшақ. Одан кейін барып осы қанша 2022-де ма, сол кезде тағы да сол Саританы іздедім. Бой жеткен қыз кәдімгідей, тағы да іздедім, ешқандай түскісі келмейді, келіспеді, папасымен сөйлестік, асырап алған әкесімен. Сонымен қоймай жатып көндіріп, біз кейде журналистер жаңағыдай бір нәрсеге қатты қадалып қаламыз да, қадалған жерінен қана алмай қоймайтын журналист боламыз да. Сөйтіп әкесін көндіріп, сонымен әрең келіп жатып, біз барып сыйлықты табыстайық, осылай кездесейік деп сөйтіп жатып, суретке, видеоға түсірейік деп сөйтіп келістік, сол кезде кездестік. Оның алдында мен не үшін Саритамен қайтадан кездескім келді, өйткені мен Атырауда жұмыс істеп жүрген кезде маған бір әйел телефон соқты. Осылай оқиғасын айтып берді, соның әпкесі Сарита, сол әпкесінің қызы екен. Сол телеканалдан көрген кезде бірден таныған, бірақ әпкесі өкінішке қарай қайтыс болып кеткен. Жаман аурудан. Сөйтіп сол қызды табуға көмектесіңізші, маған аманаттап кеткен деді. Сонымен мен айттым, мен қазір ол жобамен жұмыс істемеймін, айналыспаймын, қазір енді көмектесе алмаймын деп. Сол кейіннен 10 жыл өткеннен кейін іздеймін ғой, блокноттарымда менде жазылып тұрады. Сол блокнотымды іздеп, шарқ ұрып іздеп, нөмірін іздеймін. Өйткені мен нөмірін жазып қойғаным есімде. Сөйтіп нөмірін тауып алдым қайтадан. Сөйтіп хабарласып, оқиғасын бәрін біліп, Саританың үйіне барғанда соны әке-шешесіне айттық. Әрине олар шок болды. Өте сондай қайғылы жағдайда, өйткені олар да білгісі келеді, анасы кім, туған әкесі кім деген сияқты. Сол оқиға, содан кейін енді Динараны менің өзім оқырмандарым, шетелде қазақ балалары жобасын көрген барлық адам білет. Біз Динарамен кездестік Америкада, сосын осы жаққа келіп мамасын тауып алдық, туған анасын. Екеуін сөйлестірдік, онлайн байланыстырып. Содан кейін көп уақыт өтпей, біраз уақыттан кейін Динара өзіне қол жұмсап қайтыс болды. Сол енді Динара мәңгі бақи сондай жүректе қалатын бір қайғы болып қалды. Мен оны қазір айтсам, сіздерге подкастқа сыймайды. Мен осы 2009-дан бастап қанша баламен кездестім, әрқайсының оқиғасы ол сыймайды мүлдем. Саритаға байланысты айтып кетейінші. Осы бөлімді Европа, Бельгия деп көрсеңіздер болады, YouTube-тан, Жібек жолының YouTube каналынан, шетелде қазақ балалары жобасы деп. 2010 жылы мен Қазақстан ұлттар арнасында Алматы телеарнасында жұмыс істеп жүргенде өзімнің бастамаммен сондай сапар ұйымдастырдым, демеушілер тауып Бельгияда қазақ балаларын түсіруге бардық ол кезде. Сол кезде жолыққан ғой, сол кезде көрсетілген ғой каналдан. Әлде 2013-те ма, сол кезде мамасы тірі болған екен, туған анасы, биологиялық анасы. Арбада отырған екен, жүре алмай қалған. Сонда телевизордың алдында көріп отырған өзі болған, анасы болған, сосын ағасы болған. Сол қызды көрген кезде, Саританы көргенде қатып қалған ғой осылайынан. Енді өзінің қызы қанша уақыттан кейін көріп тұр, оны бәрібір таныған да өзінің қызын. Сол кезде ештеңесін шығара алмаған ғой, не жылай алмаған, не айғайлай алмаған. Содан өлім аузында жатқанда сіңілісін шақырып алып, қызымды тап, саған аманат деп айтып кеткенді. Саған аманат, осы қызды тап деп. Сөйтіп қайтыс болып кеткен. Содан қаншама жылдан кейін қызды таптық, сол мамасының сіңілісі, апасы барлығы жолықты. Бұл шетелде қазақ балалары жобасында да бар, негізі мен бұны айтуыма болады, өйткені олардың рұқсатын алдым. Ол кісінің түрін көрсете алмадық әрине. Сол кезде бір үйде екі қыз да жүкті болып қалған ғой, бірінші сіңілісі, одан кейін үлкен әпкесі. Сол кезде енді анасын да түсінуге болады, мен енді елдің көзіне қалай қараймын деген ғой енді. Барлығын түсінуге болады. Ол жерде ешкімге кінә арта алмайсың, бірақ таңдау сенің өзіңде да. Кім не айтып жатса да, сондай жағдай болды ма, жарайды, ұят, қара бет, анау-мынау неше түрлі жаман сөздер айтылады, елдің барлығы теріс қарайды. Сол заманда, бірақ сен өзің шешім қабылдайсың да, сенің өміріңде ол. Сондықтан оның балаларды тастап кеткені жаман болды, былайынан жаман болды деп бір жақты айта алмаймыз.
мүмкін солай дұрыс болған шығар, сол баланың тағдыры үшін. 100% жақсылық жоқ, 100% жамандық жоқ. Сондықтан солай болды ма, енді ары қарай не істеу керек деген дүниені алып шығуымыз керек. Ұят деген дүние енді қазір кішкене басқаша болып жатыр ғой. Аналар қыздарымен ашық сөйлеседі, түсіндіреді, айтады. Қазіргі жастарда басқаша, иә, бұрынғыдай біздің заманымыздағыдай емес, иә. Оң солын таниды, барлығын біледі. Әлеуметтік желіде бүкіл ақпарат беріледі деген сияқты. Ең бастысы қыздың мықтылығы. Мұхтар Мағауинді білесіздер ғой. Мұхтар Мағауиннен сұхбат алғанда осы жетім балаларға қатысты да осы мен сұрағам, осы балаларын тастап кетуге байланысты. Сол кезде айтты ол кісі, қыз мықты болу керек деді. Тыңдадыңыздар ма? Тыңдадым мен сіздің. Бірінші кезекте қыз мықты болу керек дейді. Сол мықты болу керек та. Мен қазіргі жастарға, студент қыздарға осы подкастты көріп отырған сол қыздарға айтқым келетіні, өздеріңе мықты болыңдар. Өздеріңе мықты болыңдар, ешкімге жығылмаңдар, ешкімге өздеріңді жығып бермеңдер деп айтқым келеді да. Жас кезде жаңағы гормондар ойнап тұрған кезде, иә, сондай түрлі жағдайлар болады. Бірақ жаспын деп желік қумай, сол білім қууға жұмсау керек та сол уақытты. Иә. Сосын сен мықты болсаң, сен білімді болсаң, сен ешкімде басына да алмайды, иә. Ол кезде біздің халықта сондай жаман дүние бар ғой, тек қана әйелдерді кінәлайтын, тек қана қыздарды кінәлайтын. Ол жерде бүкіл әулет тұр ғой сол қыздың артында. Бүкіл әулет. Сол жігіттің жауапкершілігі қайда? Ол жігіт жақтың туған туыстардың жауапкершілігі қайда деген сияқты. Бұл енді біздің жалпы ұрпақ мәселесі, сондай біздің жауапкершілігіміздің төмен болып кеткен сатысы да, адамгершіліктен кетіп қалғанымыздікі. Ал жаңағындай жағдайларда істеуге болады. Мысалы, мен ойлаймын да, жоғарғы жақта билікте осындай дүниелерде айтылу керек та. Мысалы, қазірде болмай жатыр дейсіз ба? Қазірде әлі тасталып жатыр. Мен осы жобамен 10 жыл айналыспағанда мен ойладым, азайған шығар қазір деп. Жоқ, азаймаған. Сонда не істеуге болады? Егер ол қыз оң жақ босағада отырып аяғы ауыр болып қалса, не істеуге болады? Егер ол қыздың материалдық жағдайы жақсы болмаса, ол өзі оны қамтамасыз ете алмайтын болса, иә, оған туған туыстары көмектесе алмайтын болса, онда Америкадағы тәжірибеге сәйкес, Европадағы тәжірибеге сәйкес, онда әлеуметтік қызметкерлер жұмыс істеу керек. Әлеуметтік қызметкерлер сол кішкентай сәби тумай жатып, сол сәбиге ата-ана іздеп табады. Сонда ол сәби жаңағы жетім балалар үйіне түспейді, ана жүйеге түсіп кетпейді. Иә, біз бірден отбасына түседі. Бізде мысалы бала жетім қалса, ол жаңа перзентханада жатады, сосын сәбилер үйіне түседі, сосын балалар үйіне түседі. Оны басқалар асырап алайын десе, өте жаңағыдай құжат көп дайындау керек, көп жүру керек. Жаңағы бала жүйеде қалып кетеді да, өзін асырап алғысы келетін әкеше табылғанша ол ана жаңағындай қаншама баламен аңырап жылап жатады. Мысалы, біздегі сияқты ұят мәселесі 50-ші жылдары Америкада да болған. Жаңа қыздар деген аяғы ауыр болып қалса, ұялу, жаңағыдай не істейміз, анау-мынау деген сияқты дүние. Сондай нәрселер көп болған. Бұл тек қана қазақтың басындағы ғана жағдай емес, жалпы бүкіл адам баласының басындағы жағдай, иә. Сол кезде сондай ұят деген дүниелер болған. Соның өзінде ол кезде әлеуметтік қызметкерлер жұмыс істеген. Сондайда, сосын бұл жерде айтайын деген дүнием, аналары да көріп отырса, өзінің қызымен өте арада ашық қарым-қатынас болу керек деп ойлаймын. Ашық сөйлесу. Кішкентай кезінде, иә, балаң ретінде қарайсың, бой жете бастағанда құрбың сияқты әңгімелесу. Сонда сенің ұлың болсын, қызың болсын, түзде не болып жатыр, соның барлығын саған айту керек та. Бірінші басына іс түскенде ең бірінші жақыны кім? Туған әке-шешесі. Туған әке-шешесі қатал болса, ашық сөйлесе алмаса, одан қорғау пана таба алмайтынын түсінсе, олар басқалармен сөйлеседі. Және жаңағындай жағдайлар орын алады. Сондықтан бірінші кезекте бұл бір-бірімен сабақтасып кеткен дүние ғой, біріне бірі шиеленісіп кетеді. Ол да қыз да білу керек та, басына бір іс түскен кезде әкесіне, шешесіне кеп айта алатынын, және солар оған пана қорған болатынын. Сондықтан ана да, әке де қызына, ұлына айтып отыру керек та, қандай жағдай болмасын, мен сенің жағыңдамын, мен сені қорғаймын, мен саған көмектесемін, қандай жағдай болса да маған келіп айт деген сияқты. Мектептің инспекторларымен өткенде сөйлесіп қалған кезде олар айтады да, қазір үйден қашатын, өз үйінен өзі безіп жүрген бала көп дейді. Бірақ бала үйіне барғысы келмейді. Эмоциялық жақындық жоқ шығар. Сол айтады, неге мамандардан сұрап жатыр да, неге балалар өз үйінен өзі қашып жүр қазір деп.
соның жауабын іздегісі келіп тұр да. Мана сіз айтқан ата ана балаға жақын емес, ашық емес. Эмоциялық қарым-қатынас өте маңызды ғой, жылылық, ашық айта алу деген сияқты, сол өте маңызды да. Сосын ұят деген әрине бұл біздің өзіміздің ұлтымызға тән қасиет. Ұятты бүйтіп ысырып тастауға болмайды, жаңағыдай. Әйтпесе бізден қақпақ ашылып кетеді, иә. Ұят деген дүние бар, бірақ сол ұят қай жерде оның шекарасы ұяттың. Соны анықтап алу керек та. Егер сондай жағдайға жеткізбеу керек, егер сондай жағдай болса, не істей аламыз? Сол нәрсе болу керек та. Бізде сол көбіне алдын алу шараларының жұмыс жасауы жетіспей жатады. Иә, бізде ойбай елдің бетіне қалай қарайым, мені қара бет қылдың, андай мындай деген сондай да. Біз елден қорқамыз да. Елдің пікірі маңызды. Елдің сөзінен, елдің көзінен қорқамыз да. Бірінші кезекте жарайды сондай жағдай болды ма, қызында, ұлында, онда елдің бетіне қалай қарайым деп емес, бірінші кезекте енді не істейміз? Енді бұл жағдайдан қалай шығамыз, қалай көмектесе аламыз бір-бірімізге, бұл баланы қалай жетім қалдырмаймыз деген дүние болу керек. Әйтпесе сол балаға сол жерден-ақ бір тамақ табылатын еді ғой мысалы. Сол не үшін сондай көбейіп кетті? Өйткені әке шеше мен балалардың арасында сіз айтқан сияқты эмоционалдық жақындық жоқтың әсерінен, бір-біріне сенім жоқтың әсерінен, әке шешелеріне айтпай балаларын қалдырып кеткен өте көп. Әке шешелер білмейді оны. Еркектің де, әйел қыздың да, жігіттің де, қыздың да деген сияқты. Сол да, егер бізде сондай эмоционалдық жылы қарым-қатынас орнаса, олар өз әке шешелерінен пана таба алатындарын білсе жас кезінде, олар бірінші әке шешесіне келіп айтады. Бірақ ол жерде де тағы бір мәселе туындайды. Көптеген, мысалы менде болды сондай жағдайлар, әке шешесінің өзі, әкесіне білдіртпей шешесі барып баланы тастату деген сияқты. Әлі де жоқ емес ондай. Иә, әлі де бар. Бұл осы жақында болды, мен жобаны түсіріп келдім. Америкадан келдім ба, Европадан келдім ба, есімде жоқ. Сол кезде бір жасөспірім қыз аяғы ауыр болып қалды ғой. Аяғы ауыр болып қалды, сөйтіп жаңағы дәретханада, далада тұрған дәретханада, білесіз ба? Сол полиция қызметкері жаңағы баланы құтқарып алды. Сонда ойлаймын да, ана баланың көретін жарығы бар екен. Енді кешірім сұраймын, өйтіп айтып жатқаныма, нәжіс боқтың ішінде сол баланы алып шықты ғой, сонда құтқарып. Сонда ол негіз ол жерде газ ғой, бала өліп кетуі мүмкін ғой, жаңадан туған шақалақ. Бірақ сол бала аман қалды да. Сол баланы мен сәбилер үйін түсіруге барған кезде көрдім сол кішкентай баланы. Әлдейді. Маған оны видеоға түсіруге рұқсат берген жоқ, бірақ өзіңізге көрсетейік деді. Көрдім қандай балпанақтай бала екен. Батырлар болады ғой, тура сондай балпанақтай баланы. Кейін сол кішкентай бөпені аман қалған, басқа кісілер асырап алды. Сондай дүниелерді, бұл біздің қоғамда махаббаттың әлі жоғалмағанын, мейірімділіктің әлі жоғалмағанын, өзгенің қамын жеу деген қасиеттердің әлі бар екенін көрсетті. Менің де подкастым, жалпы каналымның бағыты сол да. Жалпы біз қай кезде құрып кетеміз, бізден ұят кеткенде, бізден жауапкершілік кеткенде, бізден мейірім кеткенде, бізден өзгенің қамын жеу деген қасиеттен арылғанда хаос болады да. Сондықтан осы дүниелер менің ойымша әлемді құтқарып тұрған, қанша қатыгез адамдар болса да, қанша қаныпезер адамдар болса да, қаншама жаман дүниелер болып жатса да, соғыс шайқастар болып жатса да, сол дүние құтқарып тұр бізді. Әрине, махаббат. Иә. Анасының баласына деген махаббат. Махаббат адамгершілік қасиеттер, ізгілік қасиеттер. Иә, шексіз болса, онда шынымен де бала жетім қалмайды ғой. Және бала қоғамда үйінен безбейді. Шексіз болуына да байланысты емес ау деп ойлаймын, ол ситуациялық жағдайларға байланысты. Мысалы, бір баланы мен түсірдім, оны қанша бір 10 айлығына дейін ба анасы баққан. Кәдімгідей баққан. Содан кейін барып менің ойымша жағдай келмеді ма, бұрынғы кездер ғой, жағдай келмеді ма, сөйтіп дүкеннің алдына қалдырып кеткен. Таба алмады ешкім. Дүкеннің алдына қалдырып кеткен. Мен шетелде қазақ балаларында көре аласыздар оны. Мысалы, ол 10 айға дейін бақты ғой. Оның махаббаты шексіз болды ғой. Махаббаты шексіз болса, ол қалай қалдырып кетеді? Демек, материалдық жағдай ма, басқа жағдай ма, ситуациялық бір нәрселер әсер етті да оған. Мен бір стендапымда былай айтқан едім, жұмақ, тозақ ол біздің ішімізде.
сол балаларын тастауға мәжбүр болған аналардың ішінде олар өмірінің соңына дейін өздерін өзі сол тозаққа жандырумен өтеді. Сол тозақта күйумен өтеді да. Өйткені ол ұмытылмайды. Сен бір жерге бір затың тастап кетсең де, ойбай, ана затым қалып кетіпті деп кәдімгідей қиналасың ғой. Хабарласып, ана затымды қойып қойыңыздар, немесе жоғалтып алсаң да кәдімгідей қиналасың. Затқа біз қиналамыз. Ол тірі адам ғой. Сондықтан ол еш уақытта ол кісілердің жүрегінен өшпейді. Мәңгілік жара болып, сол қатқан күйінде қалады. Қатқан күйінде олар өздерімен алып кетеді соны. Жалпы өте пайдалы дүниелер айтып жатсыз. Әр сөзіңізден инсайт алуға тырысып отырмыз. Және осындай үлкен жұмыстарды жасау үшін негізі адамға өте үлкен күш керек қой. Жалпы сіз өз жобаларыңызды, жұмыстарыңызды іске асыруда күш қуатпен шабытты неден аласыз? Қайдан аласың? Қайдан аласыз? Бұрын мен де осындай сұрақ қоюшы едім. Шабытты қайдан аласың деп жас кезімде. Мағауин айтпақшы, шабыт деген жоқ. Шабыт деген бір әрекетті бастағанда келеді. Шабыт деген еш уақытта, вау, мен шабыттанып тұрмын, мынаны істеп тастайын деген болмайды да. Сенің шабытың жоқ болса да, сен бүйтіп құлазып отырсаң да, бір нәрсе келді ма ойыңа, сол әрекетті бастауың керек та. Мысалы, біз қатты шөлдеп тұрған кезде, біз су ішуге шабыт іздемейміз ғой. Қатты дәретхана қысылып тұрғанда біз шабыт іздемейміз ғой. Қалай барса? Біз рас қой, ол сөздің ұяттығы жоқ. Мысалы, суды ішуге ешқандай шабыт керек жоқ қой. Біз шөлдеп тұрмыз, ол біздің қажеттілігіміз, аламыз да ішеміз. Сол сияқты да біз әрекетті бастаймыз. Біз айтпаймыз ғой, мен суды қалай ішсем екен, шабыт қашан келеді, шабыт келгенде су ішем демейміз ғой, немесе тамақ ішем деп. Сол сияқты екен да. Сен әрекетті бастаған кезде шабыт келеді. Мысалы, қарапайым мысал, үйді жинау керек, бірақ жинағың келмей тұр, ерініп жатсың. Шаршап тұрмын, қойшы деген сияқты. Сен сол кезде сол бір жерін ғана бүйтіп бастасаң ақырындап, сосын шабыт ашылады да. Әрекетті бастағанда сол шабыт келеді, сосын энергияң көбейеді. Сол заттан сен қимыл қозғалыс қой. Қимыл қозғалыс там күш пайда болады. Қимыл қозғалыстан шабыт пайда болады. Тек қана әрекетті бастау керек та. Шабыт келген кезде жазам, мен мысалы шабыт келгенде жасаймын десем, мен ештеңе жасамайтын едім бәлкім. Жас кезде әрбір ұғымдарды біз басқаша түсінеміз ғой кішкене мысалы. Ақындар, жазушылар шабыт келгенде жазады деген сияқты көз алдымызда бір образдар пайда болады да, сондай шабыттанып алып, жазып тастайтын. Бірақ өкінішке қарай шабыт ол сен белгілі бір істі бастағанда келеді. Солайынан мынандай дүниені ұқтым мен. Сен бірдеңені жасауың керек па, сен жасайсың міндетті түрде. Сенікін ешкім тартып алмайды. Оның әрқайсының өзінің уақыты болады да. Мысалы, алма піспей тұрғанда, баяғыда тек алма піскен уақытта жейтін еді, қазір енді қыс болсын, көктем болсын, жеміс жидек барлығы бар ғой, қазір сондай молшылық болып кетті, Мысалы, алманы күзде піседі, күзде жейсің ғой. Сен көкпеңбек алмаға қарап, неге мына алма піспей жатыр, мен мынаны жегім келеді, неге піспейді, құдайым-ай демейсің ғой, мысалы. Сен қалыпты жағдай деп қарайсың да, сол сияқты біздің өмірімізде де сондай әр нәрсенің өзінің уақыты болады екен да. Сол уақытында ол піседі, сен пісесің, ол дүние піседі, сосын ол бір керемет шеберлікпен алдыңа келе қалады да. Мен басқа тақырыпқа өтіп кеттім ғой демеш. Бәрі бізде ол сіздің ойыңда жүреді да, ойыңда өзің жоспар жасайсың, жүйелейсің, қалай істеймін деп ойланасың. Содан кейін бір күндері келген кезде оны жасап тастайсың. Тек қана сен содан айнымауың керек та. Сен оны, мысалы, бір нәрселер болады, сен қанша әрекет ет, сен қаншама ойла, ол болмайды да. Сен сол кезде ой, мынау болмайтын болды, тастап кетіп, ойыңнан бәрінен өшіріп тастасаң, ол шынымен ақ болмайды. Бірақ сен сон жарайды, осы жол болмай жатыр, демек оған мен дайын емеспін, мүмкін менің білімімді жетілдіру керек, мүмкін менің кәсіби біліктілігім аз, мүмкін тағы да басқа түрлі жағдайлар әсер етеді. Содан кейін барып ол сен жүрегіңде болатын болса, ол бір кезде әйтеуір шығады. Мысалы, мен шетелде қазақ балаларын 2013-тен кейін мен жалғастырғым келді да, кәдімгідей. Менде бүкіл ақпарат болды, еш жерде жоқ ақпарат. Мысалы, ең алғаш мен айта аламын солай, мен алғашқы журналистпін, сол осы балаларға қатысты бүкіл ақпаратты жариялаған, қай елде қанша бала, қай кезде кеткен деген сияқты. Содан мен бүкіл елді аралаймын деп ойладым ғой, енді әлі жасаймын, Жапонияға барам, анда барам, мында барам. Бірақ ол жобаны жауып тастады да. Бірақ ол 10 жылдан кейін қайтадан келді да.
қараңыздаршы, 10 жылда қаншама дүние болды. Бірақ сенікі қайтадан саған келеді да. Оны мынандай дүние ғой, сенен басқа адам жасаса да жасай алады. Сенен күштетіп жасауы мүмкін, сенен жаман жасауы мүмкін, бірақ дәл сен сияқты жасай алмайды. Мен сол жастарға осындай осы дүниені айтқым келеді. Кез келген жағдайда осыны өз-өзіңе қайталауың керек та. Бұл істі менен басқа да адам жасай алады. Менен күшті жасауы мүмкін, менен жаман жасауы мүмкін, бірақ дәл менде жасай алмайды. Жалпы енді біз осы подкастты енді жаңадан бастап жатқандықтан, бізден басқа көптеген жастар осы подкаст түсіруге қазір ынталы деп айтсақ болады. Сол осы подкаст бастаймын деп жүрген жастарға қандай кеңес берер едіңіз? Ең бірінші кітап оқу, тілдік қорды байыту, көркем әдебиет оқу. Содан кейін барып, егер ол шынымен соныкі болса, соны істегісі келсе, ол шығады, жасай алады. Бірақ барлығы соны істеп жатыр, мен де жасаймын деген дүние емес. Барлығы осын істеп жатыр, мен де соны істеуім керек деген дүние емес. Жарайды, мен істесем, менікі несімен ерекшеленеді. Менің ол подкастымнан адамдарға қандай пайда болады? Адамдар одан не алады? Жоқ әлде мен өзімді көрсету үшін, сондай бір өзімнің бір жеке амбицияларымды шығару үшін, орындау үшін жасап жатырмын ба? Сол дүние болу керек та. Адам бірінші өзіне сұрақ қою керек та. Не үшін бұны істеймін? Кім үшін істеймін? Одан не шығады? Жалпы менің мақсатым не осыны істеудегі? Бұнымен мен не айтқым келеді, не істегім келеді? Тек қана барлық істеп жатыр, мен де істеп көрейін деген дүние емес та. Жалпы мен өзім барлық істеп жатыр, мен де осыны істеп көрейін дегенді жақсы көрмеймін да. Бұл подкаст, енді бұл сұхбат қой. Менің баяғыдан журналистік арманымның бірі бұл сұхбатты алу болатын бұрыннан. Бірақ ондай мүмкіндік болмады да маған. Сол енді орындалды да. Енді ол телевидениеда емес, телевидениеда ондай дүние болмаса да, қазіргі заманның осы кеңдігін, осындай мүмкіндігін пайдаланып, сен YouTube'дан өзің канал ашып, сол жерде өзің сондай бір жоба жасай аласың да. Сол үшін де мен осы заманға ризамын да. Мысалы, бұрынғыда мен телевизия саласында жұмыс істеп жүрсем, жалпы ол мүмкін ба, мүмкін емес па? Өйткені оны жаңағыдай каналға сен жұмыс істейсің, бұл жерде сен өзіңе жұмыс істейсің да. Сондықтан сондай дүниелерді ескеру керек. Жақсы. Және сіз үшін сәтті сұхбат дегеніміз не? Сәтті сұхбат дегеніміз менің алдыма келген адамның ашылуы. Ашылып өзінің ішкі әлеміне бір есікті ашуы. Еш нәрсені бұлтартпас, бүкпесіз айтуы. Адам қысылып қалғанда немесе бір нәрсені айтпаймын деп бүйтіп қатайып кейде келеді сондай адамдар. Мен қазір бір нәрсе артық нәрсені айтып қоймайын деп өстіп басында қатайып отырады осылай. Бақылау қатайып отырады. Сосын біраз бүйтіп сөйлескеннен кейін ақырындап ашылады. Сосын біткен соң айтады: "Мен бүгін көп нәрсені айтпаймын деп едім, бірақ айтпаймын деген нәрседен де көп нәрсе айтып тастадым" дейді да. Солайда ол енді сол журналистің шеберлігіне байланысты да. Қалай адамды қалай аша алуына байланысты. Және сол адам негізгі басқа халыққа ой салатындай дүниені айтса, ол сұхбатты, мысалы, ол 1 сағат болсын, 1,5 сағат болсын, 2 сағат болсын, көрген адамның уақыты зая кетпейтіндей сұхбат болса, онда бұл сәтті сұхбат. Қазір бір сұрақ қойғым келіп отыр да. Жаңадан мамандық таңдап, өзін әлі дұрыс толыққанды таба алмай жүрген қыздарға қандай мысалы кеңес берер едіңіз? Кеңес деп айтсақ бола ма, немесе ақыл? Негізі қазіргі уақытта ондай жас қыздар ғана емес, үлкен ересек адамдардың өзінде осы дүние, осы проблема. Бұл мен кемес сияқты, мен бұны қаламаймын деген дүние. Жалпы қазір адамдардың басым бөлігі өздері қаламайтын дүниені істейді, өздері қаламайтын өмірді сүріп жатыр деп айтсақ болады. Жалпы, сондай. Ол тек қана жастарға байланысты емес. Жастарға байланысты ең бастысы бұл басынан басталу керек та. Ата-ананың айтқанымен оқуға түсу емес та, ата-ананың айтқанымен мамандық таңдау емес. Жалпы баланың бойында қай дүниеге қабілет бар, қасиет бар, соған сәйкес ата-ана бүйтіп былай ғана жол көрсетуші болу керек та. Мысалы, оның бойында бір талант болса, соған сәйкес деген сияқты. Психологияны менің ойымша оңай деп ойлайды ау деймін басында. Сөйтіп психологияға түсіп алайық. Психологияны оңай деп ойлайды. Психология өте қиын
психология деген журналистикадан да қиын деп айтар едім, өйткені психолог ол адамның жанымен жұмыс істейді. Ол сол жанында жара жоқ адамға жара салып жіберуі мүмкін, иә? Сол психолог өзінің қалыптасып қойған тұжырымдарымен басқа бір сап-сау адамды ол ауру қылуы мүмкін, жан ауруына шалдықтыруы мүмкін. Сондықтан егер шынымен ақ ол тағы да мынандай дүние туындайды. Ол шынымен қаламай ма, бұл менікі емес деп ойлай ма, жоқ әлде ол жалқаулық па? Немесе қорқады ма деген. Иә, еріншектік па, иә? Сол дүние бар да, мысалы. Сондықтан ондай жастарға айтатыным енді тіпті мен мысалы журналистикаға түскенде мен бұны қаламаймын деген, менде болған жоқ та ондай дүние. Мысалы психологияны оқып жатқанда мен бұны қаламаймын деген қиын дүниелер болып жатса да, бір нәрсені түсінбей жатсам да, әйтеуір оқып шықтым. Енді сол нәрсені оның үстіне грант, иә, ол тегін оқу, иә. Сондықтан енді аяғына дейін жеткізу керек шығар деп ойлаймын да. Бұл да жауапкершілік. Бірінші кезекте жарайды мен бұл нәрсені қаламаймын, иә, жарайды ол түсінсін. Бұл нәрсені қаламаймын. Өздеріңізге сұрақ қойыңыздар. Бұны қалаймын ба, қаламаймын ба? Я қаламаймын. Не үшін қаламаймын? Не үшін бұл маған ұнамайды? Мен жалпы психология факультетіне не үшін түстім? Мен не істегім келеді? Мен адамдарға көмектескім келе ма? Мен адамдарға көмектесе алам ба? Иә? Сол өзі психологтың да басты қаруы сұрақ қоя білу, өзіңіз білесіз. Өзіме не беремін, өзгеге не бере аламын деп. Сол не үшін деген сұрақты қою керек деп ойлаймын да, жастарға. Не үшін қаламаймын десе, не үшін қаламаймын? Я соны біліп алу керек. Сөйтіп өзіңе сұрақ қою арқылы шығарып аласың да. Мүлдем көргім келмейді деп жатса, егер ол грантқа түскен болса, онда өз-өзімен келісу керек та. Жарайды, мен оқып көрейін енді, аяғына дейін жеткізейін. Бұл мен бұған ақша төлеп, ақы төлеп оқып жатқан жоқпын, иә? Мысалы, одан кейін не істеймін? Оқудан шығып кетсем қайда барам? Мысалы, ары қарай оның жоспары болу керек та. Жас кезіңде сен ойлайсың, өмірің әлі алда, бір 100 жыл өмір сүретін сияқты, жастықты босқа жағып жібересің да, көп жағдайда. Сондықтан енді аяғына дейін жеткізу керек деп ойлаймын. Егер ол аяғына дейін мүлдем жоқ болып жатса, ішкі дауысы, онда мүмкін басқа факультетке ауысу жағдайларын қарастыруға болады ғой, иә? Басқа оқуға ауысу жағдайын деген сияқты. Сондықтан бірінші кезекте адам өз таңдау керек қой. Өз таңдау керек, ата-ана тек қана бағыт беру керек. Сосын шетелде мынандай практика бар екен да, мысалы олар мектеп бітіргеннен кейін бірден жоғарғы оқу орнына түсіп оқып кетпейді бір мамандық таңдап. Олар мысалы бір демалыс уақытын алуы мүмкін. Демалыс уақытын алып, мектеп бітіргеннен кейін олар жұмыс істейді. Еріктілер қатарында жұмыс істеуі мүмкін, басқа елге барып келуі мүмкін деген сияқты. Өзі өмірде кім болғысы келеді, қандай мамандық иесі атанғысы келеді, жалпы не істегісі келеді, өмірде нені қалайды, соны өздері ойланады. Содан кейін барып олар оқуға тапсырады. Енді оқуға тапсырғанның өзінде де олар мысалы психология факультеті тек қана психолог болып шығам деп емес, оларда бір 3 мамандық па, қателеспесем, сондай таңдау болады. Сол үшеуінің біреуін таңдайды. Онда да түсе салғанда емес, кейін таңдайды. Сондай дүниелер біздің білім жүйесіне негізі енгізілсе, менің ойымша жақсы болатын еді. Өйткені жас кезінде енді сенде жаңа тәжірибең аз, сен көп нәрсені байыбына бармайсың ғой, түсіне бермейсің мысалы. Негізі ол мамандықты дәп табу ол үлкен адам үшін Алланың сыйы деп қабылдаймын да мен. Кей балалар кішкентай кезінен өзінің кім болатынын тауып алады екен. Балабақшада ойнап жүріп. Кей балалар мына мектепті аяқтайтын кезде 10-шы сыныпқа келгенде өзіне бір философиялық сұрақ қояды да. Мен кіммін, неге келдім, алда кім болам деп. Сөйтіп жүріп өзінің кім болатынын анықтайды. Өйтіп философиялық сұрақты кез келген бала өзіне қоя алмайды екен. Қоя да бермейді. Ал одан кейін кей адамдар студент кезінде өзінің мамандығын табады. Оқып жатқан кезде мына мамандық менікі емес, менің мамандығым анау екен ғой, мен қателесіппін деп. Ондай да кез болады. Ал кей адам ол кезде де ештеңе ойламайды, оқып шығады, жұмысқа барған кезінде ол өзін түсінеді екен. Мен бұл саланікі емес екенмін. Мен мүлдем қателескен екенмін. Мен мына саладан өзімді, мына сала екен ғой менікі. Осы жақтан өзімді мен бақытты сезінемін деп. Енді адам болғаннан кейін әрқандай кезеңде болады. Сол үшін бізде 2-ші білім алып жатады, 3-ші білім алып жатады. Оны біреулер кінәлап жатады, неге сен қайта білім аласың деп. Ол адам өзін іздеп жүр ғой. Сөйтіп жүріп адам өзін табады. Ең қорқыныштысы адам өзінің кім екенін өмір бойы таппай кетеді адамдар. Өзіне ешқандай сұрақ қоймайды, ілбіп салып айтып өмірінің соңын аяқтайды. Сіз психологияға оқуға түстіңіз, академиялық білім алдыңыз, сізді өте мықты студент болды деп әріптестерім айтып жатыр. Және қыздарға айтарым, сабақтан қалған жоқ дейді.
сондай мықты студент болды біздің Жанар Байсеміз деп өткенде сізге үлкен сондай бір баға естідім және қуанып қалдым. Сол психологияға екінші мамандыққа неге келдіңіз? Басында айтып өткендегідей журналистика факультетінде біз психологияны оқыдық, өйткені журналист ол психолог та бола білу керек, адамды ашу үшін, адамды түсіну үшін, адам жанын түсіну үшін, өзіңнің жаныңды түсіну үшін деген сияқты. Сосын мен жаңағы өзін өзі тану мақсатында сондай тренинг, сондай дүниелер өткіздім ғой. Ол кезде мен оны ойбай, елдің бәрі осылай өткізіп жатыр екен, мен де мынаны өткізейін деген дүние болған жоқ. Менің ішіме сыймады да, жаңа өзімнің өмірімде кездескен дүниелерге қатысты өзімнің түйген алған сабағым. Мен соны қыздарға айтқым келді. Әйелдерге айтқым келді. Мынау деген мынандай оп-оңай дүние екен, бүйтсеңіздер мынандай болады деген. Сол басқа адамдар қиналмас екен, қыздар қиналмас екен дегенді ойладым да, мысалы. Жалпы қыз баланың өміріндегі жағдайлар жеке өміріне байланысты, әйел адамға байланысты деген сияқты. Сол ішіме сыймады. Сондай мотивациялық дәріс деп айтуға келем екен. Сөйтіп ақырындап келіп, мен ойладым, маған психологиялық академиялық білім алу керек. Өйткені мен сол салада жұмыс істегім келді. Адамдармен сөйлескім келді, жаңа консультация жасағым келді, жасадым да біраз тәжірибе, өзімде тәжірибем бар. Тренингтер, елдің алдына шығып сөйлеген маған өте ұнайды. Сосын мен бір нәрсені қайталай бермейсің ғой. Бірақ сенің, мысалы мен қазір, ол ескіріп кетті, мен бұны айтқым келмейді деген дүниең дәл қазір бір әйелге, қызға өте қажет болуы мүмкін да. Бірақ оны сен қайтадан қайталағың келмейді. Менің сондай бір жаман қасиетім, әлде жақсы қасиетім, мен бір нәрсені қайталап айта бергім келмейді екен. Мен сол білімімді жетілдіргім келді да. Мен өмірден психологиялық сабақ алдым. Енді сол өмірден алған сабағымды академиялық тұрғыдан көрейін дедім да. Жаңа өмірде түйген дүниелерімді. Сөйтсем мен шынымен ақ көп дүниеде өзімде интуициялық шешімдермен интуицияны тыңдау арқылы, ішкі жан даусым тыңдау арқылы барлығын дұрыс істеппін негізі. Психологтарға мен кеңес беруді айтамын, ең алдымен сенде интуиция жақсы даму керек деп. Клиентті түсіну үшін. Иә, маған келген адамдар негізі солай бүкіл терапиядан өттік дегенде кетеді. Мен оны әдейілеп отырып олай істемеймін. Өзі солай келеді. Мысалы, сұхбатқа келгенде де соңында айтып жатады, сізден бір терапиядан өткендей болдым, жеңілдеп қалдым. Ішімдегі дүниелердің барлығы шықты деп солай айтып кетеді. Оның өзі де бір қасиет, шынымен де адамның ішкі жан дүниесінде тығып жатқан нәрсені бүйтіп суырып ашып алу. Ол кез келген адамның қолынан келе бермейді. Ол қанша жерден, қанша жақтан білім алса да. Мен бір подкастқа қонаққа барған кезде менен сұрады, сізде шетелде қазақ балаларында барлығы жылайды, барлығын жылатасыз, сіз сонда әдейілеп сол бір психологиялық трюктарды пайдаланып жылатасыз ба деп. Мен айтам, жоқ, бөлдім. Мен қазір осы жерде мына бір техниканы қолданайын деген менде жоқ ондай. Ол барлығы өзінен өзі келеді да. Сен сұрақ қойып отырасың, өзінен өзі келеді, сол шегіне келе жатқан сен түсінесің де, содан кейін барып алып кетесің. Оны мен түсіндіре алмаймын. Мен мысалы, маған журналистерге сабақ беріп, осы дүниені үйрет десе, мен оны үйрете алмаймын. Өйткені ол сол жағдайға байланысты да, мен ол жерде психологиядан қазір мына бір нәрсені айтып жіберіп, сосын бүйтіп жіберсем, мына жер бүйтіп кетеді деген ондай жоқ мүлдем. Кейде мынандай нәрсе болады ғой, бір жүресің, бүткіл оқығаның түгел жоқ сияқты болып көрінеді. Менде сондай болады да. Мен бір жұмыс бастайтын кезде мен бәленбай жыл жұмыс істеп келемін осы салада, мен түк білмейтін сияқты боламын да. Ештеңе ойымда жоқ. Қыздарға да айтамын, мен кей күні осы қыздарға айтамын да, мен қыздар сол бағытта оқығанмын, бірақ мен түк білмеймін, есімде жоқ деймін да. Бірақ енді жұмысты бастайтын кезде түп санада жатқан нәрсе, өзіңнің қара жәшіңе салып алған нәрселер жайлап шығады да, шыға бастайды. Сөзіңізге тұздық, осы шетелде қазақ балалары жобасына қайтадан оралдым ғой 10 жылдан кейін. Енді сол аралықта мен жаңа руханият, психология, неше түрлі дүниелерді оқыдым, білдім, неше түрлі практика жасадым деген сияқты. Кәдімгідей бір басқаша әлемде өмір сүрдім деп айтам ба, көп нәрсені білдім, білмейтін де көп қой, бірақ сол кезде сондай білдім деген сияқты болдым да. Сол шетелде қазақ балалары жобасы басталатын кезде мен жаңа сіз айтқан сияқты менде барлығы өшіп қалды да, нөл, ештеңе жоқ. Сол кезде мен ойладым, мәссаған, менің оқыған, тоққан, білгенім, барлығы қайда кетті, менің тәжірибем, менің сөздерім, неше түрлі керемет дүниелер барлығы қайда кетті, менде дым жоқ, мен мына жобаны қалай шығарам дедім. Айтатын сөзім жоқ. Европада сапарда жүрміз, маған журналист болған соң, маған стендап жазу керек болады, маған жобаны жасау керек. Жоқ, ештеңе жоқ. Содан
сол кезде бір жаман сезім болды да, саған сонда оның бәрі қайда кетіп қалды деген. Түк ешқандай білім жоқ, сен жаңадан бір дым білмейтін, баяғы сол ауылдан келіп ештеңе білмейтін сол қыз қалпыңдасың да. Бірақ ол жұмыс барысында, жаңа сіз айтқан сияқты, түп санадан, барлық жерден оның барлығы саған сіңді ғой. Тура қажет уақытында, қажет дүние өзінен өзі ытқып шығады екен да. Сондықтан осы 10 жылдан кейін жасаған жобам менің бұрынғы сияқты журналистік немен тақ-тұқ дүние емес, бұл документалды драма есебінде болды да. Рахмет Жанар ханым, сізге бүгінгі біздің шақыртуымызды қабыл алып келгеніңізге және өте сондай құнды, өзімізге керекті көптеген ақпарат ала алдық деп ойлаймыз. Осы сәтте мен сізге соңғы бір сұрағымызды қойғым келіп отыр. Егер 20 жыл бұрынғы Жанарға бір сөз айта алатын мүмкіндігіңіз болса, не айтар едіңіз? 20 жыл бұрын мен қаншада болдым? 20 жыл бұрын 18-де болдыңыз. Қазір 18-де. Былайынан өзгертсек бола ма? 20 жастағы. Әрине болады. 20 жастағы өзіме не айтқым келеді, 20 жыл бұрын емес. Өйткені ол кезде мен жоқ, ештеңе етпейді. Өйткені 20 жыл бұрын, қазір мен 46-та болсам, 20 жыл бұрын қаншадамын? 26. 26. Ол не емес та, 20 жас деп алайық, 20 жас немесе 17-18 жас. Мен айтатын едім, ешкімнен ештеңе күтпе. Ешкімнен ештеңе күтпе. Ешкімге жалынба. Ешкімнен ештеңе сұрама. Өздері береді. Ешкімге жалынба, өздері келеді. Жастық шақтағы энергияның уақыт келгенде сарқылатынын біл қазірден бастап. Сондықтан сол күш қуатыңды пайдалы дүние жасауға тырыс, көп оқы, саяхатта. Және жаңағындай өміріңде кездесетін адамдар, өміріңде бір адамдарды жаман, не болмаса жақсы деп екіге бөлме. Өйткені жаман адамның да жақсылығы бар, жақсы адамның да жамандығы бар. 100% жақсылық болмайды, 100% жамандық болмайды. Әр адамның ішінде жарығы да бар, қараңғысы да бар, сонымен ол адам. Және дәл қазір сен осы болса бақытты болып кетем деп ойлайтын шығарсың, бірақ сен одан бақытты болмайсың. Сенің өміріңнің соңына дейін проблемалар бітпейді, сәтсіздіктер тоқтамайды, түрлі жағдайлар болады. Бірақ сол дүниелер сені өшіру емес, өсіру үшін беріледі. Кез келген қиындық сені мықты ету үшін беріледі. Тек қана үмітіңді үзбе. Көп айтып кеттім ғой деме. 20 жастағы Жанар ми ашып кетті. Ең бастысы, кейін өміріңде мәні жоғалатын дүниелерге босқа налыма. Өткеніңе өкінбе деп айтатын едім. Қазіргі айтып отқаныңыз біз үшін өте үлкен мотивациялық сөздер болып естіліп отыр. Сізге көп рахмет. Айтады ғой, жақсымен өткізген жарты сағат, жаманның өтіп кеткен ғұмырындай деп. Бізге осы уақытыңызды, алтын уақытыңызды бөліп, бізді қолдау мақсатында біздің подкастымызға келіп сұхбат беріп отырғаныңызға өте көп рахметімізді айтамыз. Сізден өте көп нәрсе ала алдық деп ойлаймыз. Мен бір нәрсе айта салайын, енді бұл қыздар ұлттық педагогикалық университеті ғой, өңкей қыздар оқиды, бұрынғы ЖМП. Негізі ең бірінші мен журналистика факультетіне түспей тұрып, сол ЖМП-ға құжат тапсырғанмын. Ол мектеп бітірген жылы болатын. Бірақ мен ЖМП-да оқымаймын деп кешірім сұраймын. Сөйтіп Казгуға, филфакқа тапсырғанмын. Филфак енді филология факультетіне. Бірақ ол кезде оқуға түспей қалдым. Ол кезде оқуға түсу өте қиын еді, қанша жақсы оқысаң да. Кейіннен бір жылдан кейін журналистикаға түстім. Жалпы қыздарға айтқым келеді. Осы сәтті пайдаланып, жігіт, махаббат, сезім деп уақыттарыңды босқа өткізбеңдер. Маған қарамады ана жігіт. Бар ғой, қазір де бар шығар, сондай бар ма? Өте өзекті. Ана жігіт маған қарамады, ана жігіт мені тастап кетті деген сияқты. Мүлдем уақыттарыңды құртпаңдар деп айтқым келеді қыздарға. Дәл қазіргі уақытта сендерге білім алу керек. Ең бірінші білім алу керек. Көп кітап оқыңдар. Өздеріңді шектемеңдер. Мысалы, басқа саладан да білім алуға тырысыңдар, жан-жақты болуға тырысыңдар. Және өздеріңе сол не үшін деген сұрақты қоюды ұмытпаңдар. Жігіттер басында бірінші
махаббаттың 3 деңгейі болатынын ұмытпаңдар деп айтқым келеді. Эротикалық, эстетикалық, бәлкім сосын рухани деңгейде. Жігіттер бірінші сендердің түрлеріңе қарайды. Қандай әдемі қыз, иә? Ол сәтте жігіт жаңағындай тек қана саған қарап, түріңе қарап қызығып тұруы мүмкін, бірақ қыздар ол жігітке тұрмысқа шығып, елестетіп, той көйлегін барлығын киіп тастайды, иә, солай ма? Сондықтан қыздар сол образдың барлығын өшіріңдер, иә. Ол жігіттің қазіргі ойы тек қана сенің сыртқы сұлулығың, қызығушылығы, сенің әдемілігің, сенің сөзің, сенің киімің, сенің сымбатың деген сияқты. Сосын жігітім тастап кетті деген дүние, соған жылау түк те қажет емес. Бәлкім өмір сонымен де бәлкім қызық шығар, бірақ соған кететін күш қуатыңды басқа нәрсеге жұмсауың керек. Және жігіттерді кінәлап жатады. Жігіттердің де кінәсі жоқ, соны қыздарға айтқым келеді. Оңбаған жігіт тастап кетті деген дүние емес. Ол жігіттің де қалауы барын ұмытпаңдар. Ол басын таңдау барын ұмытпаңдар. Ол сені басында жақсы көрді, ұнатты. Одан кейін ұнатпай қалды. Оның ойы өзгеріп кетті, иә? Ол басқа қызды ұнатып қалды. Сондықтан бұны сендер жас кездеріңде түсінбеулерің мүмкін. Бірақ мен айтқаннан кейін осы дүние сендердің жадыларыңда сақталып қалсын деймін. Жігіттер де кінәлі емес оған. Сондықтан өз адамдарың, өз жолдарыңда кездеседі. Бәрібір күйеуге шығасыңдар, бәрібір балалы боласыңдар, иә, түбінде. Бірақ сол қазір оқу керек па, жақсылап оқыңдар, кәсіби маман болуға тырысыңдар, ең бастысы. Әйтеуір ілініп салынып оқу емес, ілініп салынып психолог болудың қажеті жоқ. Өйткені психолог ол адамның жанын емдейтін маман. Сен алдыңа келген адамның жанын емдемек түгілі сен оған жара салып жіберсең, бұл қылмыс, бұл кешірілмейтін күнә. Сондықтан кәсіби психолог болып қалыптасу керек, ол үшін жан-жақты оқу керек, даму керек. Содан кейін барып тағы бір 20 жастағы жанарға тағы айтатынымды осы қыздарға да айтайын. Өмірдегі маңызды базалық қажеттіліктеріңді жап. Қыздарға да айтқым келетін, өмірдегі маңызды базалық қажеттіліктеріңді жабуға тырысыңдар. Тек қана бір ғана бағытта кет қалмай, басқа бағытты да қарау керек. Мысалы, көлік жүргізуді үйрену деген сияқты, ол да өмірге қажеттілік қой. Баспана мәселесі деген сияқты. Мен кейін бір жігітке күйеуге шығам, сосын үйіміз болады деген дүние емес, өздеріңнің материалдық жағдайларыңды түгендеңдер. Осыны айтқым келеді. Өте жақсы кеңес болды бізге. Сізге көп рахмет тағы да. Бүгін рахмет айтудан жалықпаймыз. Өте сондай керекті кеңестеріңізбен, сондай өзіңіздің тәжірибеңізбен бөлісіп жатырсыз. Осымен біздің подкастымыз аяқталды. Жалпы бүгінгі біздің подкастымызды тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сіздермен болған Жаныңа жарты сағат подкасты. Біздің подкастымыз сіздерге ұнаған болса, лайк басып, өздеріңіздің пікірлеріңізді жазып кетсеңіздер болады. Ұнамаса да лайк басыңыздар. Сау болыңыздар.